елорданың ғажабы. Бүкіл әлемге белгілі көрнегі. Әсерлі инженерлік шешімі. Бурдж Халифа. Биіктігі 800 метрден асқан ғимарат қалай салынды? Бұл бейнеде біз әлемдегі ең биік ғимараттың барлық дизайн құпияларын зерттейді. Бұл ғимарат 2010 жылдан қаңтар айында ашылған. Оның адамдар тұратын ең жоғары қабаты 160. Одан кейін ғимараттың шпиль басталады. Ғимараттың толық биіктігі 828 метр. Оны басқа биік ғимараттарына салыстырайық. Міне әлемдің ең биік екінші Малайзиядағы Мердека, яғни Тәуелсіздік мұнарасы, үшінші Шанхай мұнарасы және төртінші Абраж Аль-Байт ғимараттар. Бурдж Халифаның ортасы және өте маңызды тірегі оның 6 бұрышты өзегі. Бұл темір бетоннан құрастырылған өзегі Бурдж Халифаға Дубайдың жойқын жел дауылдарына қарамастан тұруға мүмкіндік береді және ғимараттың салмағын теңестіруге көмектеседі. Теориялық тұрғыдан мұндай жіңішке өзек өте тұрақсыз. Кез келген уақытта құлауы мүмкін. Инженерлер өзегін ұстау үшін әдетте бөгеттерде көретін тіректерден шабыт алды және өзек айналасында оңдай тіректерді пайдаланды. Тіректер 6 бұрышты өзекті үш жағынан ұстайды. Олар ғимараттың құрылымдық архитектурасына біркелкі араласады. Биік құрылымдар үшін қатты жел өте қауіпті болуы мүмкін, өйткені құйындар тудырады. Бұл себептен Бурдж Халифаның танымал пішіні спиральға ұқсайды. Ғимарат жоғары қарай созылғанда, қабаттың үш жапырақшаның бірі айналмалы түрде кішірейеді. Бұл бізге жоғарыға дейін спираль әсерін береді. Спираль пішіні құйынның төгілуін жоюдың ең жақсы шешімі болып табылады. Әр қабатта өзгеретін бұрыштар желді бұзылуға көмектеседі. Бұл инновациялар арқасында Бурдж Халифаның биіктігі басталғанда жоспарланған 518 метр жерінде 830 метрге жетті. Құрылыс кезінде Эйфель мұнарасының биіктігіндей дерлік қосымша 312 метр қосылды. Ғимараттың үш негізгі кіреберісі бар. Бірісі тұрғындарға, бірісі қонақ үйге, және үшіншісі офистерде істейтін адамдарға арналған. Қабаттардың әрқайсысы не үшін қолданылатынын қарастырайық. Төменгі мен орташа қабаттарда люкс отельдер орналасқан. Сосын тұрғын қабаттары да бар. Онда адамдар осы пәтерлерді не сатып, не жалға алып тұрады. Ғимараттың дұрыс жұмыс істеуіне көз жеткізу үшін механикалық бөлмелер бар. Sky Lobby, яғни көрініс алаңшасы. Сіз лифттермен тікелей осы қабаттарға көтеріле аласыз. Одан қымбатырақ арнайы көрініс обсерватория және компанияларға жалға берілетін офистер. Тіпті 122-ші қабатта мейрамхана бар. Оның үстінде телерадио хабар тарату қабаты бар, ал одан әрі ғимараттың спиралі бар. Сізге баспалдақтарды пайдалану керек және мұнда көпшіліктің шығуына рұқсат етілмейді. Бурдж Халифадағы тұрғын үйлердің бірін қарастырайық. Пәтерлердің өлшемдері кішірек бір жатын бөлмеден бастап, ең соңында үлкен және кең қонақ үй люксіне дейін өзгереді. Егер сізге көбірек көрініс қажет болса, 38-ші және 39-ші қабаттарда көбірек қонақ үй нөмірлері бар. Турист ретінде лифтпен 124 немесе 125 қабаттарға көтерілуге болады. Егер сіз қосымша ақы төлегіңіз келсе, басқа лифтке кіріп 148-ші қабатқа дейін көтеріле аласыз. Сіз биіктіктен қорықпайсыз деп үміттенемін. Әзірге Бурдж Халифа әлемдегі ең биік ғимарат болып табылады, бірақ бұл алдағы жылдары өзгеруі мүмкін. Сіз олардың рекордтар туралы не айтатынын білесіз, олар әрқашан бұзылу үшін жасалады. Назарларыңызға рахмет.